Kazakistan'da 1920-30 yılları 3 aşarışlık bolganı belgeli. Aşarışlık degende bizden bilgimiz geletini kalık aşarışlıkka deyin Kazakistan'da kança boldu. Aşarışlıktan geyin onun kançası kaldı. Mineki o suraklarga kez gelgen eline, ulkına, janaşetin adam o suraklarga cevap izdeydi. Biz de o suraklarga sonu 40 yıl boyu cevap izdeumen gelemiz. Jıl ötken sayın jaña direkter şıgıp jatır. Endişe Kazak degen halıktın sanı jönünde tarihta tonguş üret belgili bolgan jıl 1897 jıl. Jalpı Reseylik halık sanağı, tonguş halık sanağı ötken jıl. Sol sanaktın neticesi kazır bizden aldımızda tur. Ol sanak bulay deydi. Kırgız degen halık 200 000 bolup deyip 1897 yılı. Tajik degen halık 350 000 bolup deyip. Türkmen degen halık 280 000 bolup deyip. Özbek degen halık 720 000 bolup deyip. Al Kazak degen halık 4 milyon 84 000 adam boldu deydi. Yani bu aritmetika, endi Kazak'tan başka halkın bärin kossanız, sol kездеги Kazak halkının tek jartısınday gana bolgan eken, jartısı bolgan eken. Endi tağı bir sorak tuğundaydı. Oktyabr revolüciyasına deyingi, endi aradan 20 yıl ötken kезде Kazak kança boldu revolüciyaga. Biz kança bolup keldik degende de pikirler her türlü olup geldi, o sözge deyin. Bırak, akırında direkter şıgıp atır, kança bolgan jönde. Birinci direk, 1921 yılı Orenburg'da Alexander Chuloshnikov degen orıs tarihçisinin ol sol kездеги tunguş kurulgan Kazakistan Respublikası'nın tarih institutunun direktörü bolgan adam. Sonun o çirki История Киргиз-Казакского народа деген китап чыкты, монография чыкты. Ол китапта ол киргиз кайсактар 8,5 миллион еди деп жазады. Бул бир дерек. Экинчи дерек ол Совет Одагынын архиви дейтин бар Мәскеуде. Сол архивтин ичинде Oktyabr revolüciyasının arşivi deyitin tağı bir arşiv var. Sol Oktyabr revolüciyasının arşivinde mınanday bir kujat jatır. Onu men internetten körüp, osında köşürüp alğanmın. Ol kujat fond 13-18 opiste opis 01 degen papkede jatır. Bırak onun mandayına Kupiya degen grif basılgan. Onda bulay deyip yazadı. Sol jañağı kujatta. Bul 17-nji yılgı berilip otkan kujat derek. Из всех тюркских народов России самым многочисленным является казахи. На территории в 2 миллиона 300 тысяч квадратных верст живет без малого 10 миллионов казахов. Архив Октябрьской революции, фонд номер 13-18, опись 01. Некий көріп отырсыздар, Октябрь революциясына дейін қазақтың саны, бұған дейін біз айтып жүргенде 6 миллион емес, не 8,5 миллион, не 10 миллион. Мәскеу архивінің дерегі бойынша 10 миллион болған екен. Енді тағы бір сұрақ туады. Әй, ол архивтегі құжатты неге жарияламайды? Неге оның маңдайына секретіне деген гриф басып, құпия ұстайды? Оның себебі сол 17-ші жылдан кейін
Бийликке советтер келгенден кейин, большевиктер келгенден кейин халыкты кырып алды агайындар. Кырып алды. Жалгыз казак эмес, көп халык кырылды ашарчылык салдарынан. Ол компартиянын, совет өкмөтүнүн, Сталиндин тарых алдында жасаган эң үлкен кылмысы эди. Биринчи ашарчылык. Бул 19-жылкы ашарчылык. Онун себеби 18-19 жылдары азамат согусу болду Совет Одагында. Актар кашып, кызылдар кууп, Казакстан сол азамат согусунун аскерлеринин ат туягынын астында калды Казакстан. Неге сонун натыйжесинде 19-жылы Казакстанда сомдук ашарчылык болду. Ол жайлы советтердин төтүнчө съезинде сол советтердин бир башчысы болгон Турар Ызкылов 19-жылкы ашарчылыкта 1 миллион 214 000 казак кырылды деп жарыялады. Экинчи ашарчылык 21-жылы орун алды. Ол неге орун алды? Өйткени азамат согусунан кейин совет үкмөтүнүн карны аша бастады. Совет үкмөтүн аман сактап калуу үчүн Фрот Развёрска дейтин саясатты ойлоп чыгарды. 20-нчы жылы. Содан бул деген сөз анау халыкты тонауды заңдаштыруу деген сөз эди. Ягъни халыктын астыгы менен малын тартып алуу деген сөз эди. Алдындагы малы менен анау камбасындагы астыгын тартып алуу деген сөз. Тартып алды. Содан 21-нчы жылы сомдук ашарчылык жайлады. Жалгыз Казакстанда эмес, ул ашарчылык бүкүл жаңагы Совет Одагында болду деген болот. Неки натыйжесинде 21-нчы жылга ашарчылык бүкүл элемге айгылы болду. Типтен сонау Америкадан вагон-вагон состав-состав менен аштык келди. Бирок халык кырылып калгандан кийин келип жатты. 21-жылы ашарчылыкта типте Правда газетинин өзү жазды сол кезде. Сафаров деген бир осы Орта Азияга жоопту бир коммунист жазды. 1 миллион казак кырылды деп. Ал ашарчылык менен күрөш комиссиясынын курамында болгон бир башчысы болгон Муктар Әуезов 1 миллион 700 000 казак кырылды деп мәлімдеді. Ол КГБ-ның протоколдарында қатталып қалды оның сөзі. Енді 1931-32-33 жылға ашаршылық қалай пайда болды. Қазақстанды 25-ші жылы басқаруға Голощёкин келген, білесіздер. Ол Қазақстанды бір шолып өтіп қортынды шығарады. Аха, мұна ел революциясыз тыныш жатқан ел екен. Бұған октябрь революциясын қайтадан орнату керек екен. Деп Сталинге хат жазды, Сталинге мақылдап қол қойды. Ол деген сөз, революция деген не деген сөз ағайындар? Ол деген сөз азамат соғысы деген сөзі ғой. Яғни қазақты қазаққа қарсы қою керек деп соған Сталин рұқсат берді деген сөз. Шынында да 28-ші жылы сол революция басталды. Тамыз айында Голощёкиннің бұйрығы менен алғашқы мыңдаған байлар ұстала бастады. Сөйтіп 30-ші жылы 40 миллион болған мал басы 33-ші жылы 4 миллион болып 10 есе азайып шыға келді. Мал басы азайып кетті. Мал азайғаннан кейін халық қырыла бастады. Неге 31-32-33 жылдардағы ашаршылықтың шығу себебі осылай болды. Енді қанша жуас болса да тамағына пышақ таянған кезде қой да тыпырлайды, тұяқ серпеді ғой.
360'tay köterilis boldu. 8000 adam katıstı oğan Kazakstan boyunca. O sol köterilis şığa bastağanda Galashokun kuanıp ketse gerek. Mineki azamat soğısı bastaldı, mineki oktyabr, oktyabr bastaldı dep. Ol köterilişlerge anau karulsuz köterilişlerge karulu əskerdi saldı. Söyitip olardı da jaypap saldı. Kazak jastarı öz yerine kaskırsa tiydi sol gezide. Kamsamol jastar kaskırsa tiydi. Onlar da bırak aldadı. Mına kutulsak molda men baydan keremet komünizmge baramız. Bizdin sorumuzda kaynatıp oturgan ona baylar moldalar dedi. Sonduktan bay men moldanı kırıw gerek boldu esebin tavuk. Solay jasadı da. Sotsız dalada atu bastaldı. Şınını aytkanda. Dalalarda sotsız atu bastaldı. Al konfiskasiya jasauga Galashokun birde-bir orısı jibirgen jok bolatın. Kazaktın özün kazakka salıp oturdu. Neki bul bizdin ulttık kasiretimiz. Neticesinde 1939 yılga Stalindik sanakta ol sanakta kalktın sanın köbeytip koydu degen pikir köp tarihçilerin arasında şundan da solay bolan boluu kerek. Өйткені оған дейінгі 37 жылғы санақты жасағандарды түгел аттырып жіберді. Шындықты айтқан санақшы бешараларды аттырып жіберді. 39 жылы бәрін жөндеп сталиндік санақ өткізді. Сонда қазақтың саны қалған қазақтың Қазақстанда 2 миллион 300 мың болды. Енді октябрь революциясы кезінде берілген деректе біз жаңа айтып өттік. Шолошниковтың дерегінде 8,5 миллион. Ал анау Мәскеудегі КСРО архивінде архив Октябрьской революции деген архивте жатқан дерек бойынша гриф деген мөрдің астында жатқан дерек бойынша 10 миллион болған еді 17 жылға дейін. Сол 10 миллионнан 2 миллион 300 мың қалып отыр. Енді біз сұраймыз, ай қалған 7 миллион қайда? Қайда? Onu bizge tarihçiler aytat 1 milyon dayı şetelge kaçtı dep. Ol aras. Mınau aldarında oturgan jazuşu sol Türkmenistan'ga kampiska gezinde kaçkan yeldin balası sol jakta ömürge gelgen. Kazak elimge şaşılıp ketti. Elimge şaşılıp ketti. Sodan keyin 31-nji ýylda barlyk şegaradan jawyp, endi şegaradan ötüp kaçam degende pulemetpen kıra bastadı. Endi tağı bir sorak tuğundaydı. Eger de bolşevikler uyumdastırgan osınav 3 aşarçılık bolmaganda kazakın sanı bugünde kança bolar et degen sorak tuğundaydı. Bizde de o sorak mazalagan. Sonduktan da biz 1897 yılgı mına özümüzge körşi Orta Aziya yelderinin sanın keltirdik. Jaña әңгімеміздің басында. Соның бірі бізге бауыр, бізге туыс қырғыз халқы. Қырғыз халқы осыдан 120 жыл бұрын, яғни 1897 жылы 200 мың адам болған еді. Қазір қанша? 5 миллион 200 мың адам, яғни 26 есе көбейген. Галашо күнсіз, аман-есен, аштықтан аман-есен отырған көршілеріміздің бәрі açtıkta bastan geçken yok. Өйткені оларға Галашокин барған жоқ. Галашокин сияқты жендет барған жоқ. Жендет. Өзбектер 720 мың адамнан 30 миллионның үстіне шықты қазір. Ол 30 еседен астам көбейген өзбектер. Сол сияқты түркмендер де, тәжіктер де біреуі 28, біреуі 22. Мінекей бәрі 20-дан көп есе көбейген. Ал қазақтар Қазақстандағы 3 есе ғана көбейген болды. Дәл бүгінгі таңда 3 есе ғана көбейген. Әй, бұқалай. Бұқалай. Егер де 1897 жылғы 4 миллион 84 мың қазақ
Yani bükül Orta Aziya kalıqlarından iki esе көп kazak Galashokinsiz bolşeviktik kıyanat bolmaganda üç aşarşılık koldan jasalgan üç aşarşılık bolmaganda kança bolar edi. Ol üçün tura kırgızlardın köbeyu sanın alu kerek. Kırgızlar biz benim dini de bir, tili de bir, turmusu da bir kalıp koy. Olar 26 esе көбейди. Endişe 4,84,000 kazaktı 1897 yılı 26'a көбейтиңиз. Sonda 118,000,000 kazak çıga келеди. Barlık aşarşılıktan aman bolsa, barlık kıyanattan aman bolsa, Stalin Galashokin ұйымдастырған üç aşarşılıktan aman bolsa, biz bugün de 118,000,000 халық болып отырады екен. Бұл қарапайым арифметика. Бұл үшін ғалым болудың керегі жоқ. Қолға қалам қағаз алып, анау арифметиканы ғана іске қосу керек. Сол халық саны азайғаннан кейін қазақтың басына бірінен кейін бірі ұлы нәубеттерді орнатты совет үкіметі. Сырттан халық көшіріп әкелді. Тың игереміз деп 2 миллион сырттан халық әкелді. Бірақ сыртта жүрген 2 миллиондай қазақты көшіріп әкелмеді, әде істеді, көбейтпеу керек. Бұл елдің еңсесін басу керек, езу керек, жоғалту керек, тарихын ұмыттыру керек. Мінекей осындай саясат болды ғайындар. 1944 жылы Сталин қол қойды қаулыға, түркі халықтарының тарихы зерттелмесін деген. Талай сол кездегі күшті тарихшылар осының зардабын шекті. Бекмахановтан басты. Түрмеге отырып кетті. Biz tarihsiz kaldık. Tarihi jadımızga balta şabıldı. Sonun neticesinde halıktın bolmısı, mentaliteti özgerip ketti. Korkak kalıp kaynaldık. Jaltak kalıp kaynaldık. Jağımpaz kalıp kaynaldık. Özün özün mensinbeytin kalıp kaynaldık. Tilimizden bezdik. Dinimizden bezdik. Tarihimizden bezdik. Бәрінен безіп, орыс болғымыз келді, анау болғымыз келді, мынау болғымыз келді, тек қазақ болудан сақтандық. Алматының 12-ші мектебінде оқыдым. Алматының бірде-бір қазағы өз баласын қазақ мектебіне бермеді. Керек десеңіз, сол жерде сабақ беріп жүрген мұғалімдеріміз баласын бермейтін. Тек қана біз сияқты шопанның балдарын жинап оқытты, интернатта жатқызып. Қалай ұлықтау керек? Біріншіден 31 мамыр ашаршылық және қуғын сүргін құрбандарының күні деп жариялану керек. Ол жерден ашаршылық деген сөз түсіп қалған 90-шы жылдары. Өйткені ашаршылық деген сөзден қорқатынбыз. Бәріміз қорқатынбыз. Сондықтан түсіп қалды. Екіншіден Алматыда сол кездегі мынау көшеде 30-шы жылдары халық қынадай қырылып жатқан қала болды бұл Қазақстанның қаласы. Оларға көмектесудің орнына жандар шықпай жатып арбаға салып қалан сыртына барып төгіп жатты. Мінекей осы қалада болған жағдай ағайындар. Осы қалада аза сарайы салынуы керек. Үш ашаршылық кезінде жойылып кеткен 5 миллиондай ата бабаларымызға қойылған шын ескерткіш сол болар еді. Бұл ұлттық қасірет болғандықтан оған мемориал комплекс салынуы керек.